Қайырлы күн, қарапайым деңгей, 52-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы сүйікті іс және кәсіп. Грамматикалық тақырыбы етістік, атын, етін, итын, итін, ған, ген, қан, кен құрылымы. Ережемен танысыңыз. Етістік атын, етін, итын, итін, ған, ген, қан, кен құрылымы қандай деген сұрағына жауап береді. Өзінен кейінгі сөзді анықтап тұрады. Мысалы, мен барған концерт өте қызықты болды. Тиісті қосымшаны жалғаңыз. Менің жақсы көретін ісім балық аулау. Жаңа сөздермен танысыңыз. Қашан, қай уақытта, ай сайын, бұрын, ешқашан, кең тараған, бақша өсіру, іс тігу. Кәсіп, ғасыр, кейбір, қызығушылық, ескіру, бағдарлама, бал арасы, омарта. Берілген сөздермен сөз тіркесін құрыңыз. Ай сайын, ай сайын өтеді. Берілген сілтемеге кіріп, тапсырмаларды орындаңыз. Назарларыңызға рахмет.